Mine bizning redaksiyaning inçik taptığızgın mine Gapitat Safin bilen işraşu idisi koyan kildi o kupten bari mandı tilek. Tilek kupten bari indi, просто Kozan'a gilda kilip olmayı indi şol. Әлі жиылдық та енді, мына келдік та енді. Интернет тоже енді шол. Интернетті ізлеп, мына Оқшарлақ газетінде топ енді, адресін топ. Мында шол Gapitat Safin хотя бы урамда бірей өткенде, неткенде электіріп, патаға түшіп, күнә болмас деген етті. Мына яқшы еттіріп, бізіне прием жасап, шолай бөлеклер беріп, шолай келіп шықты енді. Біз даже башқада келмейді, что ұзан көрәбіз. Бик теплый прием болды бұл. Рахмат зор етіп. İsimleriniz ничек була? Койларда эшлейсиз, укыйсыз ма? Мен Раилсин, Худайбердин Раил. Что мен, с Барякларында эшлейм, вақты бөлмет білен. Укыйм не заочный университет, нефтяной университет, Октябрьский. Өзім тәрілі тұрам, пешейм. Мен Айдар, он тоже Худайбердин, Римова. Салават городынан келдік. Үшіңізде Салават шақанда ешесіз? Жоқ, мен стәрі тамақтан. Сіз стәрі тамақтан. Шлейм тоже Сібірде, Ноябрьский городында. Тоже нефтяной университет. Бітті мына бойыл на диплом защитил. Тоже в Октябрьском. Шу енді? Үйленмеген әлісіз? Пока его әлі. Бұйда егітлер? Алия, скажи. Мен Алия, Севедолина. Уфада медицинский университет. Первый курс. Вообще молодец. Qozanның qayсы орыннарында булырга өлгөрдегез мына нәрсә шады үзгәрешләр бармы? Сез икенче тапкыр бу аялышмасам әйбит. Нәрсә үзгәргән Qozанда бармы? Аквапарк, аквапаркка келген, икенче мәртәбә келдек инде. Аквапарк пока бүтүнсүн ир булмады биринчи мәртәбә. Әле мына бүтүн биш аквапаркны иреп чыктык инде. Ну, үзгәреш колесо обозрения поставили вот. Не да, Ривьера, да. Мост, по-моему, этот Миллениум был, или Ювей, бар. Ну, бірінші мәртебе бек еріп болмады. Мына шул аквапаркқа бардық та енді, Кремль бүтен жерге жүрмедік бірінші келгенде. Әлі мына шул аквапаркта да нетіп еріп шықтық енді. Мында городта да әзірәк мына бүгін еріп келдік. Әлі мына Кремлевский набережныйға и өзінің Кремльна кіріп шықырға енді. Вот Кремлевский набережный, по-моему, не был, да? И театр кукла келіп. Бүгінгі күн тұрмышыңыздағы истәлетлі күнләрнең берсе булып калачагы әйбит. Конечно. Шуңа Казанга килеп, случайно гына почти. Biz çekiş geldik, oraganlık, adres izlep geldik, ayıkiş. Şok taptık da bunu. Кичә табып куйдыгызмы адресны? Şok tapıp koyduk da. Уже әзер булып килдегез. Кая барасыгызны белеп. Durup bunda. Кайшанын яратасыз, мына Gapitat Safinның иҗатын нинди җырларын яратасыз, тыңлыйсыз? Машиналарда тыңлыйсызмы? Монда хәтле килгәчтен бит инде димәк, сез чын фанатлар. Biz ofisin ışık taptığız. Интернеттан. Интернет уже. Біз неден шыққаш та енді, үйден шыққаш та енді шол жырлар тыңдай башладық та енді башқа келгенше. Нинди альбом нәрсе? Ну, біз түрлі жырларды енді шул интернеттан қағанда альбомына не яздырмайлар бит енді, не жыр ұршай шуны. Оккул мәргінлер бірге ұршайыз. Да. Мынаха яшьләрнең шундый яшь поколение киттен. Оказывается, яшьләргә не только ритмлы шпорт кына түгел, оказывается, лирический элекеге ретро җырлар шый икән. Яшьләргә дә сез әйтте, шул Аккүлмәк анда бит инде ул моңлы җыр. Вот шуны айыра. Раз татардан туган икән, молодой поколение дә бәрабәр моңлы җырны айыра. Ну, гел моңланып, теге нитеп, мискенләнеп кенә дә булмый, шул дәртләр кирәк. Ул менә шундый нәрсә инде. Менә стәл тамақтаган отырып булмый. Казанга да барып килеп, шагат битәсезме? Урыннарны алыштырасыз. Күрергә кирәк инде әсенә дөньяны. Да, дөньяны күрергә кирәк. Сез Казанда үзегездә торасызмы? Минем тору Казанның үзендә, но окраинада инде. Нагорный дигән коттеджный поселок. Потому что Казанның içinde торган бик инде хәзер ни булып бара? Мегаполис бар.
kömeklerini yazdırganda bunday stüdyolar yok edelik. Birgene Word'da birgene radyoda gana kirip yazılan. Centralni radyo var ya. Şıbıklar aşağı kiledir işelik radyosu. Elektrik radyo şulay. Oğlan işe hoşçak degende. Doğuş iski tınlaganda oğlan işe ona göre mitler. Sine. Hiç like döşeli gitmeye.